оңтүстік Қазақстан облысында жарылыс болып екі адам қаза тапты. Мың теңге қазақты ұятқа қалдырды. Ақтөбелік түркітанушы ғалымның мәлімдемесіне ұлттық банк қандай жауап қатты? Шағын және орта бизнес өкілдері салықтан мүлдем босатылсын. Мәжіліс депутаттарының бұл ұсынысын үкімет мүшелері қалай қабылдады? Аптап ыстық қазақстандықтарды алқымынан қысты. Күннің ыстығын көтер алмағандар ауруханаға түсіп жатыр. Армысыз ба ағайын, жеті шарында қорытынды жаңалықтар. Студияда Гүлназ Ауданбаева. Оңтүстік Қазақстан облысы Арыс қаласын жарылыс дүрліктірді. Оқиға таңғы сағат 7:45 минут кеткенде Қазақ жарылыс өндірістік мекемесінде болған. Ауысым кезінде жұмысшылар залалсыздандыру жұмыстарын жүргізіп жатқан екен. Осы кезде патрон жасауға арналған дәрілер жарылып кеткен. Екі адам оқиға орнында қаза тапты. Тағы біреуінің денесінің 15% күйік шалып ауруханаға жеткізілді. Қазіргі таңда осы оқиға бойынша аудандық ішкі істер бөлімімен төтенше жағдайлар департаменті тарапынан құрылған арнайы анықтау тобы жұмыс жасап жатыр. Оқиғаның неден болғанын жаңағы анықтау жұмыстары аяқталғаннан кейін белгілі болады. Мамандардың айтуынша, әзірге жарылыстың неден болған белгісіз, абырой болғанда соңы өртке ұласқан жоқ дейді олар. Теңгенің басы тағда дауға қалды. Ақтөбелік тарихшылар ұлттық валютаның дизайнынан өрескел қате тапқан. Олардың мәлімдеуінше жаңа 1000 теңге шығыс түрік қолбасшысы күлтегін ретінде басқа адам бейнеленген. Ол бейне күлтегіннің текті рудан шыққан әйелі болуы мүмкін, бірақ өз емес дейді ғалымдар. Ал ұлттық банк пен идея авторлары бұл сынға қалай жауап берді? Оны ақтөбелік тілшіміз Бақыт Рахметова тарқатады. Өздеріңіз салыстырыңызшы, теңгедегі көріп тұрған мүсінді, сосын осы жердегі негізгі түріктердің, батырлардың мүсіндерін. Теңгедегі мүсінде деген ешқандай сақал, ешқандай мұрт жоқ. Сосын деген, білмеймін, мына суретшілерді көру керек қой, беті деген әйелдің беті. Осылайша ақтөбелік түріктанушы ғалым Талғат Жұмағанбетов 4 теңгеде өрескел қате кетіп басқадан бейнеленген деп отыр. Өткен жылдың жылдық санайында ұлттық банк күлтегінге арнап банкнот шығарды. Сол жылақ ол әлемдегі ең үздік валюта деген атаққа ие болды. Бірақ ақшаның бетінде шығыс түрік қағанатының қолбасшысы батыры күлтегін деп бейнеленген бейне ол емес дейді тарихшы. Бірақ бұл деген күлтегіннің басы емес. Бұны түркологтар бәрі біледі. Бізге неге айтып атамыз? Бізге осы Қазақстан тарихында деген 3-4 тақырып бар, халықаралықта барлық жерде зерттеп атқан. Соның ішінде мына көне түріктердің тақырыбы. Көне түркология орталықтар деген Америкада бар, Индиана университетінде, Жапонияда, Токиода бар, Венгрияда деген өте жақсы көп түркологтар, біздерден де көп түркологтар бар сол жақта. Бәрі зерттеп атыр, бәрі біледі оны. Бәрі біледі, бұл деген сол күлтегендік емес, мына сол оның әйел туралы, әйелінің мүсіні деп бәрі біледі. Ұяламыз, мына қалай мына қазақстандықтар деген осылай шығарып, әйелдің бетін деген жазып, қасына деген күлтеген деп жазып қойған. Негізінде күлтегіннің де білгеғанының да бейнесі тарихты сақталмаған. Бір белгісі ертеде батыс түрік қағанатында ел басқарушылар, батырлар сақал мұрт қойған. Олар шаш өсірген екен. Ал 1000 теңгедегі бейне оның Ашиде тайпасынан шыққан күлтегіннің әйелінің басы болуы мүмкін екен. Бұл мүсінді кезінде қытайлықтар қолбасшыға сыйлық ретінде берген екен. Ал ұлттық банк бұл теңгені жасатуға 6 жыл дайындалғандықтарын айтып отыр. Тіпті оның жобасын озық дизайнер Мендібай Әлін жасапты. Изображена голова полководца. Бұл теңгеде түрік қолбасшысы күлтегіннің басы бейнеленген. Бұл банкнотты бекітпес бұрын біз оның концепциясын Әлкей Марғұлан атындағы тарих және археология институтымен тексерттік. Ол ұлттық банк басшылығымен мақұлданған. Мұны дайындауға ұзақ дайындалдық. Бұл турасында осы теңгені жаңа үлгісі мақұлдаған түріктанушы ғалым мынадай пікірде. Біріншіден, бұл күлтегіннің бейнесі. Бұл тас мүсіннің басы. Бес сайды бөрік киген, маңдай тұсында қыран құстың бейнесі бейнеленген, Тәңірдің символы билік иесінің рәміздерінің толық атрибуттары бар, сондай басымысын. Бұл бір. Екіншіден, күлтегін үлкен қолбасшы болғандықтан, онда қандай да сақал мұрт, немесе бұрындар қойылмаған. Қазіргі таңда мұндай 1000 теңгеліктің 10 миллиондаған данасы айналымда жүр. Тек бір қиыны елімізде осы көне түрік тақырыбымен айналысатын не орталық, не институт жоқ. Бақыт Рахметова, Аманжол Айтмағанбетов, жетінші арна, Ақтөбеден.
Кәсіпкерлерді салықтан босату керек. Бүгін мәжіліс депутаттарынан осындай күтпеген ұсыныс түсті. Айтуларынша, бұл алғашқы кезде аяққа тұру үшін аса қажет. Алайда үкімет мүшелері бұған түбегейлі қарсы. Мұның негізсіз екендігін олар дәлелдеп те берді. Парламенттегі текетірес жөнінде Кәусер Аяпбергенқызы айтады. Еліміздің шағын және орта бизнес өкілдері ел қазынасына жылына триллион теңгеге жуық қаржы құяды. Сәйкесінше, экономикамызды мұндай орастан табыстан қағу жөнсіз, дейді қаржы вице-министрі Ардақ Теңгебаев. Сондықтан үкімет кәсіпкерлікті қолдаудың басқа жолдарын ұсынып отыр. Бір сөзбен айтқанда, тексерістен айналып өткісі келетіндер тәуелсіз ұйымдарға ақша төлеп сараптама жасатуына болады. Самое главное, что мы правительство должно в этот период обеспечить, это ең алдымен мемлекет тексеру жүйесін бірізге қою керек, яғни жоспарлы тексерістерге тыйым салып, қауіпті деген нысандарды қадағалау қажет. Получается, чтобы теперь предприятие, чтобы его не проверял уполномоченный госорган. Тиісті мемлекеттік орган тексермесі үшін кәсіпкер басқа тәуелсіз ұйымға ақша төлеп, қатерді бағалауды тәуелсіз жолмен өткізеді. Бұл бізге не үшін керек? Қатерді басқарудың жүйесі бар. Мемлекеттік орган мұны тегін өткізеді. Ал біз тексермес үшін кәсіпкерлерді тағы да ақша төлеуге мәжбүрлеп отырмыз. Алдариға Назарбаева мемлекет кәсіпкерлерді тым өбектей бермей көрсетіп жатқан қамқорлығын азайту қажет деген мәлімдемені қатаң сын қалды. Алайда айтқысы келген ойын тұспалдап жеткізді. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік құрған кезде үлестің 50%-дан астамы мемлекетте, 49%-ға жоғы кәсіпкерде болады. Кейін ол аяққа тұрып мемлекет үлесін сатып алар кезде заңсыздық туындауы мүмкін. Қандай екенін өздеріңіз білесіздер. 90 ауыз сөздің тобықтай түйініне келсек, депутаттар елдегі бизнеске қолдау аз деп санайды, ал үкімет мүшелері мұнымен келіспейді. Мемлекет кәсіпкерлерге қаржылай көмек, банктерде сақтандыру беріп жатыр дегенді алға тартады. Ал шағын және орта бизнесті дамыту жөніндегі бұл заң енді қыркүйек айында талқыға салынбақ. Кәусер Айыпбергенқызы, Болат Қаманов, 7-ші арна. Ел қазынасының елеулі бөлігін қамтып отырған кәсіпкерлерді салықтан босату дұрыс па деген сауалды біз қарапайым бұқара халыққа да қойған едік. Олардың пікіріне құлақ түрейік. Не үшін бизнесмендер төлемеу керек енді? Бизнестің бәрін олар істейді, қарапайым халық төлей бере ме? Налогты олар да төлесін. Кім айтты оны? Дұрыс емес қой. Төлеу керек. Бизнесте тоже оңай нәрсе емес қой, оңай жұмыс емес. Жолға қойғанша әсіресе мына жаңадан бастаған бизнесмендерді депутаттар жағынан көмек болса дұрыс болар еді деп ойлаймын. Жоқ, мен ондай пікірмен келіспеймін. Оларда біз сияқты халық сияқты халықтың адамдары болғасын, оларда халықтың қатарында салық төлеу керек. Конечно, это надо. Всем же сейчас тяжело же кризисное время. Я думаю, это надо. Не для блага народа же будет. Елімізде өкінішке орай соңғы уақытта жол апаттар жиілеп барады. Талай жанның өмірі күре жолда қиылып жатыр. Күні кеше ғана оңтүстік Қазақстан облысында осындай жан түршігерлік оқиғаның болғанын айттық. Ленгір Шымкент тас жолының бойында екі жеңіл автокөлік соқтығысып, 6 адам оқиға орнында көз жұмды. Соңғы болған апаттар Мөлдір Қожахметованың материалында. 6 адамның өмірін жалмаған жан түршігерлік апат Ленгір-Шымкент тас жолында болған. Жүйткіп келе жатқан қос жеңіл көліктің бірі қарсы бағытқа шығып кеткен. Соққының жойқын болған сонша Приора автокөлігінде болған 5 жолаушының бірі де аман қалмаған. Мерседес автокөлігі қарсы бағытқа шығып, Приора автокөлігімен соқтығысқан. Осы жол көлік оқиға салдарынан Приора автокөлігінің жүргізушісі 1982 жылы туылған және оның 4 жолаушылары Отырар ауданының тұрғындары. Мерседес автокөлікте келе жатқан бір жолаушы 86 жылғы болған оқиға жерінде көз жұмған. Ал екі адам ауруханаға жеткізілген әртүрлі дене жарақаттарымен. Аман қалған қос жолаушының жағдайлары да мәз емес. Екеуі де естерін жия қоймаған, сондықтан олармен тілдесу мүмкін болмады. Ал дәрігерлер науқастарға ауыр ота жасалғандығын айтып отыр. Екеуі де бас ми жарақаты, қосарланған жарақаты, бас ми жарақаты, өкпенің соғылуы, сан сүйектерінің сынуы деген диагнозбен ауруханада травматикалық шокпен жатыр. Қазіргі таңда екеуінде жағдай ауыр. Біреуіне бүгін ота жасалынды өкпесіне. Айта кетейік, бұл Ленгір бағытындағы тас жолда осы айда тіркеліп отырған екінші ірі апат. Алғашқы оқиғада 5 адам көз жұмған болатын. Ал Қызылорда облысы Тартоғай ауылы тұсында 11 адамның өмірін қиған қайғылы жайт әлі де ұмыт бола қойған жоқ. Онда шағын автобуспен жол таңдамайтын көлік соқтығысып, 19 адамның 8-і ғана аман қалған еді. Мөлдір Қожахметова, Мақсат Жақсыбайұлы, Қайрат Рабаев, 7-ші арна, оңтүстік Қазақстан облысынан.
Жалпы республикамызда ағымдағы жылдың 5 айында 6000 жол апаты болып, 773 адам көз жұмған екен. 8000 адамның денсаулығына зиян келген. Жол апаттары санының жыл өткен сайын өсуіне не себеп? Осы сұраққа жауап алу үшін студиямызға Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі әкімшілік полиция комитетінің ерекше тапсырмалар жөніндегі аға инспектор Нұрлан Жұмеков мырзан шақырып отырмыз. Жаңа ғана көрдік. Екі жол апатынан 17 адам қаза тапқан екен. Біз айтпай, біз көрсете алмай жатқан оқиғалар қаншама. Жол апатының осылай жиілеп кетуіне не себеп? Басты себеп. Неге келтірілген сараптарға байланысты? Негізгі жол көлік оқиғасының негізгі себептері жылдамдықты асыра айдау, қарсы бағытқа шығып кету, жолдың қиылыстарын қиып өту кездері болып отыр. Демек жүргізушілердің кінәсі болып тұр ғой. Бұл жол көлік оқиғасында 92% жүргізушілердің кінәсінен болып отыр. 8% жаяу жүргіншілердің кінәсінен деп анықталып отыр қазір. Осы жылдың 5 айындағы көрсеткіштерін келтірсек. Тағы бір айта кетерін жар, жол көлік оқиғасының 82% елді мекендерде қарастырылған. Қалған 11% республикалық маңыздағы жолдарда. Жолдың бойында болады, ал көп жағдайда елді мекеннің ішінде болатын. Елді мекен ішінде болып отыр. Қазақстанның қай өңірінде жол апаттары жиі болады? 5 айдың көрсеткіштері бойынша жол көлік апаты Астана, Алматы қаласы, Алматы облысы, Павлодар облысы және оңтүстік Қазақстан облысында көп тіркелген. Қаза болған жол көлік апатында қаза болғандар саны жағынан Шығыс Қазақстан облысына ескертіп айтып өтуге болады. Өкінішті. Жақсы, Нұрлан мырза, сізге алғысымызды айтамыз. Енді жүргізушілер, жалпы адамдар жолда сақ жүрсін дейміз. Енді хабарымыздың жалғасынан көретін ақпаратқа тоқталамыз. Темір банктен 37 миллион теңге ұрлағандарға қатысты сот процесі басталды. Мен қолмау тілікті мәлісі, мен кісілерін оған мен шоғы жөрім, шаруа шоғы жөрім. Ақышта тергеліп жатқан азамат Тажаяқовқа сот үлкен жеңілдік жасады. Аптап ысты Қазақстан халқын алқымнан ғысты жұрттың алды ауруханаға түсіп жатыр. Елімізде жыл басынан бері оқушылардан ақша жинау фактісі бойынша мыңнан астам атана шағым түсірген, ал мектеп директорлары құдды бір қаражат жинаушы менеджерлер тәрізді. Бүгін Астанада депутаттар мен үкіметтік емес ұйым мүшелері бас қосып осындай мәлімдемелер жасалды. Білім беру жүйесіндегі жүгенсіздіктер бүгін Нұр Отан партиясының бас кеңсесінде де сөз болды. Демалыс уақыты жақындап қалса да депутаттар бұл өзекті мәселелерді бір пысықтап алуды жөн санапты. Себебі соңғы кездері еліміздегі мектептерде оқушылардан ақша жинау қалыпты жағдайға айналып кетті. Ал мектеп директорлары құдды бір қаражат жинаушы менеджерлер тәрізді дейді депутаттар. Халық қалаулыларының бұл сөздерін қоғамдық бірлестік өкілдері де қолдап отыр. Себебі әжетхана қағазы, бор, еден сыры немесе мектеп перделерде қаражат жинау оқушылардың міндетіне кірмейді дейді олар. У нас был такой случай, когда біздің 150 жедел желімізге өткенде бір қыз қоңырау соқты. Оның айтуынша, ата-анасы ай сайын кабинет тазартатын қызметшіге 150 теңге төлеуге жағдайы келмей ақша бере алмаған. Сосын оны өз сыныптастары аузына шүберек тығып, ақша төлемесең өзің тазала деп жәбір көрсеткен. Осындай жайттарды болдырмау үшін мектепте ақша жинауды доғаруымыз керек. Атаналар тарапынан соңғы 5 жылдың ішінде осы іспетті шағымдардың миллионнан астамы келіп түсіпті. Тек осы жылдың өзінде мыңнан астам атана мәселелеріне араша түсуді сұраған. Сондай-ақ депутаттар ұлттық бірыңғай тестілеу төңірегіндегі түйткілдерге де тоқталды. Мәжілісмен Камал Бурхановтың айтуынша тест тапсырушы түлектерге кәсіби деңгейдегі психологиялық көмек керек. Келесі жыл, мәселен, біз осы бірыңғай тестке дайындалғанда жастарға біз түсіндіруіміз керек. Ол ақыр заман емес. Одан кейінде өмір бар, ол шешетін іштеңесі жоқ. Бейіл болмаса келес жыл, жол ашық. Ешқандай мені құлады, ойбай енді өлді, арғарай өмір жоқ деген әңгіме болмау керек. Сондай ақ жиынға қатысушылар мектеп оқушыларының ата-аналарына Қазақстанның кезгелген аймағында 150 деген нөмірлі тегін желі қызметі бар екендігін айтып отыр. Яғни ата-аналар немесе оқушылар осы нөмірге хабарласып, білім ордаларында болып жатқан жүгенсіздікке араша түсуін сұрауға болады екен. Талғат Уәли, Виктор Жигерис, жетінші арна.
Қазпошта акционерлік қоғамының жер-жердегі бөлімшелерін жауып, қысқарту жүргізуіне бүгін парламент сенатының депутаттары тағы да қарсы шықты. Бұл мекеме өздер айтқандай соншалықты қиын жағдайда емес, сондықтан оптимизация жасаудың еш қажеті жоқ дейді депутаттар. Мәселен, Светлана Жалмағанбетова Қазпошта қызметкерлерінің жалақыларына қатысты ақпараттармен бөлісті. Оның айтуынша, мекеме қызметкерлерінің айлық табыстарының арасында жер мен көктей айырмашылық бар. Мәселен, бір поштасы 250 мың теңге төңірегінде табыс тапса, екінші бір аймақтағы дәл осындай қызметкер бар болғаны 8900 теңге алады екен. Ылғи айтады, бізге дотация керек, өйткені біз шығынмен жұмыс істейміз деп. Бірақ ол бір нәрсені жасырады. Үкімет оған мүмкіндік берді, мынау финанс мәселелерімен айналысуға. Сондықтан сол финанс мәселемен айналғанда кірістер береді, сонымен сол шығындарды жабады. Сондықтан қайра-қайра жаңағы осындай шығындарды жаңағы алға тартып, сол пошта бөлімшілерін жапқыс келеді. Бәсекеге қабілеттілік болама, әлде сол бір операторды қалдырып, бұраған соған міндет береміз ба? Сол ешқашан пошта бөлімшілерін жаппа деп. Менің алдымда да мұра анализ тұр пошта қызметіне байланысты. 30 миллиард табыс тапқан, соның 5 миллиарды тек қана әкімшілік қызметіне жұмсалынған. Басшылардың айлығына, жаңағы общий административный расход дегенге. Алайда бүгін Қазпошта басшыларының бірі де бұл отырысқа қатысқан жоқ, сәйкесінше депутаттардың сұрағына жауап берген ешкім болмады. Алматыдағы Темірбан ғимаратынан 37 миллион теңге ұрлап кеткен күдіктілерге қатысты алғашқы сот отырысы басталды. Алайда бүгін қамаудағы қос азаматтың тек біреуі ғана өз кінәсін толық мойындап отыр. Ал банкте күзетші болған екінші күдікті қылмысқа қатысым жоқ деп ақталады. Осыған қарамастан мемлекеттік айыптаушы сотталушылардың ақша тонағандары тергеу кезінде толық дәлелденген дейді. Соттың залынан Диас Нұрақын тарқатады. Тапа-тал түсті Темірбан кеңсесіне кіріп, қомақты қаржыны қолды қылған қос күдікті бүгін сот алдында жауап бере бастады. Алайда алғашқы отырыста күдіктілердің бірі бар кінәні өз мойнына алатынын жеткізді. Яғни Еркін Халбаев 37 миллион теңгені жалғыз өзім ұрладым дейді. Сондықтан қолымен жасаған қылмысын мойнымен көтеруге дайын екен. Кінәні мойнымен мен қоймау тірлік мен істегімнәтілерін оған не шоқ жүрмін, кісіуін, шаруа шоқ жүрмін. Ауырды мен барып айтқан болған. Халбаевтың қызықштай қорғап, мына кісі деп меңзеп тұрғаны Дәурен Қалтаев. Ол аталмыш банкте күзетші болып жұмыс істеген екен. Сондықтан қаржының қайда сақталатыны мен бейне камералардың орналасу тәртібін жақсы білген дейді тергеушілер. Осыны пайдаланған ол сыбайласына арам пиғылын айтып, банкті тонау туралы ұсыныс тастаған көрінеді. Сотталушы Қалтаев өзінің қылмыстық рөлі бойынша қылмыс болатын күнге дейін өзіне бұрын аталған банкте қара жұмысшылар киіп тастап есептен шығарылған банктің арнайы киімін Халбаевқа әкеліп беріп, оған көп мөлшерде ақша қаражатын сақталатын банктің төменгі қабатында кассалық пайда есепке бөлмесін, яғни Абай даңғылына қарап тұрған сыртқы терезенің орналасуын көрсету. Қомақты қаржы сақталған жер төлегі Еркін Халбаев терезедегі темір торды бұзып кірген екен, бірақ оны ешкім байқамаған. Себебі осы уақытта банк қызметкерлері түскі үзілісте болған екен. Өткен жылдың қазан айында жасалған бұл қылмыс арада тек 6 ай өткенде ғана барып ашылды. Яғни ұрының алыстан келмейтін түсінген тәртіп сақшылары бірден банк қызметкерлерінің ізіне түскен. Нәтижесінде күзетшіден күдік келіп ұрылар көп ұзамай ұсталды. Бірақ олардан қолды болған 37 миллион теңгенің тек бір бөлігі ғана тәркіленіпті. Қалған сотталушылар жұмсап үлгерген көрінеді. Диас Нұрақын, Шухрат Акчурин, 7-ші арна, Алматыдан. Еліміздің оңтүстік және батыс өңірлерінің тұрғындары аптабыстықтан пана іздеуге мәжбүр. Бүгін сынап бағанасы кей жерлерде 45, ал енді бір аймақтарда тұрғындардың айту бойынша 50 градусқа бірақ көтерілген. Осындай ауа райынан Шымкентте қан қысымы көтеріліп, жүрек қағысы әлсіреген 10 адамның денсаулығын дәрігерлер бақылауға алған. Аптабыстықта жан сақтаудың амалын іздеген қызылорда жұрты да суға түсіп әбігерленуде. Жаздың алғашқы айы ерекше ыстығымен қызылордалықтардың есінде қалатын сияқты. Көлеңкені тасалап, суға сүңгіп әйтеуір тұрғындарда маза жоқ. Әзірге бұл өңірде қолшатыр орамал сатушылардың саудасы қызып тұр. Бағана біреулер 50 көрсетіп тұр деді ғой. Оның 50 нақтысын айтпайды ғой бізге. Балдарымыз жиі-жиі жаңа жуынады салқын суға. Кондиционердің астында жатады. Енді жұмысы болғасын, тірлігі болғасын шығады ғой, ыстыққа қарамайды ғой халық, амал жоқ. 40-тан кейін уже жұмыс тоқтау керек. Өзі несі бойынша ғой, заң бойынша солай айтылады ғой, 40-тан кейін тоқтау керек деп. Оған енді білмеймін ғой, оны енді қарап атқан жоқ қой, халық оған енді.
Құтқарушылардың да жұмысы қауырт. Қазір су жағасы кісіге лық толы. Төтенше жағдайлар басқармасының өкілдері өзен тоғандар дарияға көз тігіп отыр. Бірақ тұрғындардың рұқсат етілмеген жерлерге шомылудан бас тартатын түрі жоқ. Осы күннің ыстығына байланысты қазіргі уақытта демалыс орындарында, сонымен бірге жағажайларда, жағажайдан тыс дарияның жағасында суға түсу оқиғалары көбейіп жатыр. Және осы оқиғалардан зардап шегуші адамдардың да саны артып отырғанын айту керек. Шымкентте де күн күйіп тұр. 17 адамның дерті аптап ыстықта асқынып кеткен. Олардың қан қысымы көтеріліп, жүрек сырқаты дегбірін қашырған. Дәрігерлер тұрғындарға күннің ыстығынан сақтануға кеңес береді. Күннің ыстық болу салдарынан науқастар ескертеміз, ашық астың астында болмаңыздар. Дәрігерлердің берілген нұсқауларын қабылдап, дәрілеріңізді өздеріңіз жандарыңызда болған дұрыс. Және де сұйықтық көлемінің арту мөлшерлерін қалыпты ұстағандарыңыз дұрыс. Ауа райын болжаушылардың мәліметі көңіл көншітпейді. Еліміздің оңтүстігі ғана емес, батыс және солтүстіктің кейбір жерлері, Қарағанды, Шығыс Қазақстан облыстарында аптап ыстықтан өрт жиілеуі мүмкін деген ақпарат таратты. Бүгін Алматыда 35 градус ыстық. Жедел медициналық жәрдем станциясына әр минут сайын 10 тұрғын көмек сұрап хабарласады екен. Операторлар күн сайын 2,5 мыңға тарта шақырту қабылдайды. Синоптиктердің болжауынша, алып шаһарда шілдеге дейін ешқандай аптап ыстық болмайды. Есесіне Ақмола, Атырау, Батыс Қазақстан, Қарағанды, Қостанай, Солтүстік Қазақстан облысы мен Павлодар өңірінде қатты жел соғып, дауыл тұруы мүмкін. Жазира Бегалы, Мөлдір Қожахметова, Мақсат Жақсыбай, Алмас Нұрдос, 7-ші арна. Хабарымыз жалғастырамыз. Даму және қазагро ұйымдары ауылдан кетіп, оның орнын ұлттық кәсіпкерлер палатасы басу керек. Бүгін журналистермен кездескен осы ұйымның төрағасы Абылай Мырзахметов әлгіндегідей мәлімдеме жасады. Атап айтсақ, палата үкіметке келер жылдан бастап, әр аудан орталығында бір ғана қызметкерлер үйін ашуды ұсынды. Ол үйлер ұлттық кәсіпкерлер палатасының жергілікті бөлімшелер ретінде қызмет атқару тиіс. Өзісін бастағысы келген ауыл азаматтарына, әсіресе жастарға бизнесті қалай ашу керектігінен бастап, маркетинг, басқа да салаларда түрлі ақыл, кеңес, бағыт-бағдарлар беріледі. Сонымен бірге ауылдық кәсіпкерлердің үкімет тарапынан ұйымдастырылған бағдарламалар бойынша бөлінген қаржы бізге жетпей жатыр деген шағымдарына қатысты бүгін жаңа бастамалар айтылды. Ол қаржы жету үшін кепілдік мәселесі қиын болып жатыр. Ауыл жерде өзің саманды үйін немесе кішкене жағы техникасын, кішкене ғана жерін қоятын кепілдікке ешқандай банк ояққа бармайды. Мына Даму немесе Қазагро деп жатқан оларға ол кепілдік жетпейді. Олардың қағаз, басқа да түрлері өте қиын. Бизнесмендердің ойынша бұл проблеманы былай шешуге болады. Жергілікті органдар жанында арнайы қор құрылып, ауыл кәсіпкерлерінің қолы жете алмай отырған Қазагроның ақшасы сол қорға құйылады. Қор жанынан ашылған комиссия мүшелері несиені алғысы келген азаматтарға қаржының 90%-на кепілдікті өздері беру тиіс. Шетел ақпараттарына ойысамыз. Бостондағы терактың тергелуіне кедергі келтірді деп айыпталып жатқан отандасымыз Азамат Тажаяқов өзіне тағылған ең үлкен айыптан босатылды. Ал нигериялық әлем чемпионатында өнер көрсетіп жатқан жерлестеріне қолдау білдіреміз деген фанаттар ажал құшты. Әлем тыныс жайында келесі топтамада баяндалады. Америка сотының алдында жауап беріп жүрген Азамат Тажаяқовтың үстінен Джохар Сарнаевқа көмектесуді жоспарлады деген мәлімет алынып тасталды. Азаматтың айтуынша, оның ең бастапқыда берген түсініктемесін Федералды тергеу бюросының агенттері бұрмалап қате жазып алған. Ал бұл отандасымызға тағылған ең үлкен айып болатын. Бостон сотында Азамат Тажаяқовтың қорғаушылары алқабилер сотының құрамына кіретін 12 адамның мұсылмандарға деген көзқарасын тексеруді сұрап отыр. Себебі үкім шығарарда бұл үлкен рөл ойнауы мүмкін. Нигерия астанасы Абуджада үлкен сауда үйі жарылып, 21 адам опат болды, 12-сі жарақат алды. Кеше футболдан әлем чемпионаты аясында Нигерия құрамасы Аргентинамен кездесу өткізген еді. Жанкүйерлер үлкен экран қойылған сауда үйіне сол ойынды тамашалау үшін жиналған екен. Қаскүнемдер әдейі осы сәтті пайдаланып, жарылғыш зат тастаған. Биліктегілер бұл Боко Харам радикалды исламистік тобының ісі болуы мүмкін деген жорамал жасап отыр. Өйткені Нигерия астанасында олар соңғы бірнеше айда дүркін-дүркін шабуыл жасады. Чилиде мұғалімдер мен студенттер бас көтеріп жатыр. Наразы топ биліктен қолайлы еңбек жағдайын жасап, жоғарғы білімнің тегін болуын талап етуде. Жүздеген адам қала көшелеріндегі бағдаршам жарық бағаналарын сындырып үлгерді. Полиция бірнеше адамды қамауға алды. Чилиде бұған дейін талай рет ұстаздар тарапынан наразылық акциялары өткізілген болатын. 2011 жылы бір уақытта 70 мың адам көшеге шыққан.
Индира Жылқайдарова, Кәусар Аяпберген қызы, 7-ші арна. Хабар соңында тағы бір ақпарат. Алдағы сенбіде Астанада Қазақстан 2050 жалпы ұлттық қозғалысының алғашқы форумы өтеді. Оған еліміздің әр түкпірінен келген 400-ден астам делегат қатысады деп жоспарланып отыр. Бұл туралы бүгін қозғалыс белсенділері мәлімдеді. Олардың айтуынша келесі айдан бастап аймақ 2050 сайысы басталады. Өз өңірінің гүлденуін қалайтын белсенді топтар аймақтарының жеке даму стратегиясын жасап, оны конкурсқа жолдай алады. И что ждет победителей конкурса? Бәйгенің женімпаздары біздің елде бұрын сонды болмаған ерекше сыйлық қалады. Үздік деп танылғандар премьер-министрмен бірге таңғы ас ішу мүмкіндігіне ие болады. Осылайша шай іше отырып, өз ұсыныстарын облыс әкімдері деңгейінде шешуге жол ашады. Бүгінгінің ақпараттар легі осындай, жақсылықта жолығайық.